если с дома не можете выйти, наши волонтеры могут вам привезти. Жастарға қызмет көрсету орталында орналасқан фронт-офис телефонына тыным жоқ. Әсіресе төтенше жағдай орын алғалы, жетісу еріктілері жауап беріп үлгермейді. Тұрғындардың көрінің сұрайтыны азық-түлік бағасы, мекен жайы. Қарттар мен мүгедектер ғана емес, жай азаматтар да тапсырысты үйге береді. Бүгінде азық-түлікті қап-қапқа толтырған волонтерлар тиісті мекен жайға жеткізу үшін үйді-үйге шықты. Жетісу жастары деген парақшадан көрдім. Содан кейін мамаға айттым, осылай-осылай үйден шықпай-ақ тапсырыс беруге болады екен, хабарласып көрейік деп. Содан кейін сол жерден барлық ақпаратты алып, хабарластық. Ол жерде жаңағы мейірімді жетісу жастары бізге көмектесіп, заказымызды қабылдап алды. Біз ақшасын төлеп, осылай заказда беріп отыр. Көп-көп рахмет айтамыз. Бұл жетісу еріктілерінің мейірімді жетісу тақырыбындағы автоволонтерлар акциясы. Бүгінге дейін Талдықорғанда 15, облыс бойынша 5 іске асты. Еріктілер таңертеңнен кешке шейін жауын шашынға қарамай үзіліссіз жұмыс істейді. Немерелермен үйден шығамағаннан кейін жаңағы келінім көріп осыны сол бойынша беріп отырмыз заказ. Рахмет алып келгендеріңізге. Бұл шара негізі қалай жүріп жатыр? Елдер жанында біз Инстаграм арқылы хабарландыру бердік. Сіз үйде отырыңыз. Қандай азық-түлік керек екенін айтасыз. Және біз магазиндермен жанында келісім шартқа отырып алғанбыз. Сол жерге төлейді. Жанында біздің автоволонтерлар қаладағы сол белгіленген азық-түліктерді үйлеріне әкеп береді. Бұл жанында халықтың далаға шықпауына, үйде отыруына үлкен бір жақсы бір септігін тигізіп отыр. Иә, бұл жоба қазіргідей карантин тұсында халық үшін тиімді болып тұр. Игілігін көріп, жетісу еріктілеріне алғыстарын айтуда. Жалпы акция облыс орталығында ғана емес, аудан қалаларда да іске асырылады. Елдана Серікбайқызы, Жасұлан Шымкенже, жетісу телеарнасы.